Адамдардың бірін-бірі зиярат етуі онсыз амал етуге болмайтын іс. Әрі олардың арасындағы қатыгездіктің жойылуының және жүректерін өз ара жақындауының, әрі араларындағы байланыстарды бекемдеуінің себебі болып табылады. Зиярат, мысалы, ата-ананы немесе туысқандарды зиярат ету сияқты міндетті, не мысалы, достар мен сыйластарды зиярат ету сияқты құпталатын сауапты болады. Әр зияраттың зиярат жасаушы адам соларды ұстануға міндетті болған өзіндік шариғи әдептері бар. Солардың бірі зиярат жасаудағы жақсы ниет және оны Аллаһтың дидарына ұмтылып жасау. Әр зияратты тыйым салынған уақытта жасаудан аулақ болып, оны жасау үшін барынша қолайлы уақытты таңдау. Сондай-ақ зиярат жасап баратын адамды телефон немесе басқа да заманауи байланыс құралдары арқылы алдын ала хабарлау, зиярат жасалатын адамдардан кіруге рұқсат сұрау және оларға сәлем беру. Әр есік алдына барған кезде есікке қарама қарсы тұрмай, оның оң не сол жағына тұрып күту. Үй иесі рұқсат берген соң ғана отыру. Үйдегі жасырылуы тиіс нәрселерге және көз салуға харам болған нәрселерден көзді түсіріп тыю. Үй иесінің рұқсатынсыз сол үйде оқылатын намазға имам болмау. Зиярат жасап барған үйде ауыртпалық туғызбау, әрі ұзақ отырмау. Зиярат жасап барған үйдің тұрғындарының іс-әрекеттерін аңдымау, әрі олардың өз ара сөйлесулерін құлақ тігіп тыңдамау. Зиярат жасау бөгде ерлер мен әйелдердің араласып отыруы, немесе қол алысып амандасуы сияқты харам нәрселерден таза болуы керек. Зиярат жасап барған үй иелеріне соңында алғыс рахмет айтып, олар үшін дұға ету. Абу Хурайрадан пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям былай дегені жеткізілген. Бірде бір адам басқа елді мекендегі бауырын зиярат етіп шықты. Әрі Аллах оның жолына бір періштені қойды. Ол соның алдына жеткенде ол одан не қалап шықтың деп сұрады. Ол мына елді мекенде тұратын бауырымды зиярат етуді қалап шықтым деді. Періште, сенің одан алуға тиісті бір нәрсең бар ма еді деп сұрады. Ол жоқ, тек оны аса ұлы әрі жоғары Аллах үшін жақсы көргенім ғана деп жауап берді. Сонда періште оған, ендеше мен Аллахтың саған, сен оны Аллах үшін жақсы көргенің үшін, сені жақсы көретінін айту үшін жіберілген елшісімін деді.